Коста-Рикада жолаушы тасымалдайтын екі пойыз соқтығысып 21 адам зардап шекті. Оқ соқыға Эреде провинциясындағы Санто-Доминго кантонда болған. Екі пойызда 400-ге жолаушы бар екен. Қазір жергілікті билік апаттың мән жайын анықтап жатыр. Коста-Рикада мұндай пойыздар бір жолды бойлап жет. Қайғылы оқиғаға тап болмау үшін олардың біреуі айналма жолмен өтуі керек. 2016 жылы сәуір айында дәл осындай оқиға салдарынан 106 адам жарақат алған болатын.